Biz айтамыз, қазақ акценті сөйлейді, таза сөйлейді деп. Бірақ сол акценті сөйлеудің біз құнын төледік қой. Құнын қалай төледік? Біз әуелдіктен, бейнелікті жоғалтып алдық. Орыс акценті сөйлеу бір керемет мәртебе болды ғой. Кеңесі бүгін де кейбір әлі санада сондай бар. А бірақ оның біз құнын төледік қой. Құнын қалай төледік? Тіліміздің бейнелігін кемітіп алдық. Тіліміздің әуезділігін кемітіп алдық. Расымен де. Иә, тіліміздің қоңыр үнін кемітіп алдық. Ол болмайды, сен өзің тіліңде де қоңыр тіліп, басқа тіл олай болмайды. Адам 10 тіл білсе де, 2 тіл білсе де, адамның бәрібір негізгі тілі біреу. 2 тілді бірдей біледі дегенге мен келісе алмаймын. Ол біреу оған бәрібір жақын болады. Біреу сәл артығырақ біледі. Адамның негізгі тілі болады. 2-3 тіл адам негізгі тілі бола алмайды ол. Ол біздің адамдық психологиямыз, біздің физиологиямыз оны көтере алмайды. Әрбір деңгей. Былай шынына келетін болсақ. Сондықтан біз осы нәрсеге оның құнын Ол қымбат төлем. Ол қымбат. Өйткені біздің бауырларымыздың көбісінің осының үшін сөйлемеуі, өзінің ана тіліне бармауы, сол инерция, сол санада қалған қалдық, сол стереотипі жалғасып жатыр ғой. Ал латын әліпби осындай нәрсеге серпін беру керек. Осындай бет бұрысқа бару керек. Қазір кирилларынан кешіріңіз, сол таңбаларды алып тастап, сен жазыңызшы, оны қабылдамайды. Өйткені көз соған үйреніп қалды ғой. Ал сен басқа таңбалы жүйеге ауысатын болсаң, оны қабылдау оңайға түседі. Бұның лингвистикалық, психологиялық несі сәттер осындай деп ойлаймын.